Ақтаулық азаматтан маймыл шешек анықталды. Ол Конго, Анталия, Ақтау бағытында ұшып келген халықаралық рейс жолаушыларын тексеру кезінде белгілі болды. Жұқпалы аурудың күдігіне ілінген жолаушы дереу арнайы бөлмеге оқшауланды. Алгоритмге сай карантин бөлмесіне жеткізілген азаматқа жедел жәрдем қызметкерлері келіп көмек көрсетті. Қан қысымы, дене қызуы сияқты денсаулығына қатысты мәліметтерді толтырып, облыстық инфекциялық стационарға жөнелтті. Бұл бүгін Ақтау әуежайында маймыл шешегіне қарсы өткен арнайы оқу жаттығу еді. Біздердің міндетіміз Қазақстан Республикасының шекарасын аса қауіпті аурулардан қорғау. Сол мақсатта біздер күнделікті халықаралық рейстермен ұшып келген барлық әуе кемелерін тепловизор арқылы күтіп аламыз. Сол тепловизор арқылы күтіп алғанда ішінде температурасы бар адамдарды Маңғыстау облысының территориясына өткізбеу біздің міндетіміз. Маймыл шешегіне жол бермеу мақсатында Ақтау халықаралық әуежайында арнайы оқу жаттығу өтті. Мақсат ел тұрғындарын ақпараттандырып, сақтық шараларын күшейту. Оған әуежай қызметкерлері жедел жәрдем мен көліктегі санитарлық эпидемиологиялық бақылау саласының мамандары қатысты. Күдікті науқастар келген жағдайда осылар жұмыс барысын пысықтадық. Енді жалпы енді маймыл шешегі бізде әлемде өзіңіз біліп отырсыз, қазір әлеуметтік желілерден естіп отырсыз, қазіргі маймыл шешегі әртүрлі елдерде тіркелу байқалуда, күдікті науқас болсын. Сол эпидемиологиялық ахуалдың күрделеуіне байланысты осы бізде қазір Қазақстан Республикасының осы бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің осы маймыл шешегінің әкелінінің таралуының алдын алу бойынша қаулысы шығып, сол қаулыға сәйкес осы оқу жаттығудың бәрі жүргізіліп жатыр. Маймыл шешегінің белгілері бас ауырады, бұлшық еттер ауырады, дене қызуы көтеріледі, кейін лимфа түйіндері өседі, одан кейін бөртпе пайда болады. Бұл ауру жұқпалы әрі қауіпті, сондықтан мамандар ауру таралған аймақтарға саяхаттамауға шақырады. Айта кетейік, маймыл шешегі инфекциясы шілде айында Африканың бірқатар елінде тіркелген еді. Осыған байланысты дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы жаһандық төтенше жағдай жариялаған болатын. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының соңғы мәліметіне сүйенсек, маймыл шешегі Африкада 6 айдан соң ғана тоқтауы мүмкін.